Сатылғаны қалай, арманың әлі уақыты бар еді ғой. Болған, енді жоқ. Сіздің үстіңізден шағымданам, күйімді әдейілеп, күштеп, қолын қойдыртып, үйден қуып шықты деп айтам. Қалауың білсін бір. Күйіңнің қолы ғой. Әріптері дұрыс, түп түзу. Егер қорқытқан болсам, осындай болар ма еді жазуы? Апа, сізді тұрып жалығып кеттім. Мұнда бір қағаз жатыр. Менің қымбаттыларым, үміт пен аяулым сізге сияқты. Менің қымбаттыларым, үміт пен аяулым, барымда, нарымда сендерсіңдер. Сондықтан осылай тәуекелге бел будым. Үмітім, сүйіктім, бүгінге дейін саған тек масыл болып келдім. Кешір мені. Мен сіз өмір сүру сендерге жеңілірек болатынына сенімдімін. Қош бол. Мен іздеп әуре болма. Өзіңе лайық адаммен бақытты өмір сүруіңе тілектеспін. Апа, неге жылап отырсыз? Әкем қайда? Былай болсын. Заттарыңды жинауға сендерге бір сағат уақыт беремін. Адамгершіліктен жұрдай екесің ғой. Айтып тұрмын ғой. Менің мына сумкада болған жоғалып кетті. Біреу жым қырып кеткен болып тұр ғой енді оны. Ай. Қайда кетті екен? Сізге бірдеңе болды ма? Менің жоғалып кетті. Осының ішінде болған қанша қопар таба алмай жатырмын. Енді ауылға қалай жетем, ә? Алыңыз, жетіп қалар. Ой, рахмет айналайын. Сен де оланға бара жатырсың ба? Ауылға қалай жетеміз, солай қайтарым. Жарай ма? Қайтармай қойыңыз. Мына біреуді алмай қойды көрмейсің ба? Айтпақшы, сіз әлгі жаңалықтардағы ауылдың қиындықтары туралы айтқан кісі емессіз бе, ә? Ай, құрсыншы. Бекер айтыппын. Жақсы адамға қиянат жасадым. Сен өзің қай жерде жұмыс істейсің? Әзірге жұмыссызбын, бірақ ауылдарыңызға барып мұғалім болсам ба дегенмін. Ұланға ма? Ой, айналып кетейін алтыным ау сол. Әй, ауылда мұғалімдердің жетіспейтінін білесің ғой. Енді ана теледидардан бекер айтпаған болып шықтым ғой, ә? Әй, айналып кетейін онда. Атың кім? Арман. Арман, менің атым Мәнсия. Мәнсия апа десең болады, жарығым. Мәнсия апа десең болады. Ой, жарығым сол. Ауылымыз сондай тыныш. Мына жақта өзен бар. Кейін ауылға бақша өсіріп, мал ұстайтын боласың. Өмірімде ауылда тұрып көрмеппін. Әй, тұрмасаң үйреніп кетесің ғой. Бойдақсың ба?
Ай, біздің ауылда сұлу қыздар көп. Найса апай, амансыз ба? Ой, амансың ба, Ғабиджан. Мынау теледидерден бірге сөйлеген Ғабит. Иә. Иә, осы ауылдың милиция қызметкері. Тағы бір тележұлдыз ба? Ал сіз кім боласыз? Арман Ілясов, мұғаліммін. Ауылдарыңыз жайлы теледидардан көріп, бірден осында келдім. Жақсы болды ғой. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қолын жұлып алмашы. Одан да мұғалім баланы қайда орналастырамыз? Соған үй қарастырайықшы. Енді Мася апай, ол сұрақты маған емес, колхоз төрағасына қойыңызшы. Ой, ол кісіден қыста қар сұрап ала алмайсың ғой. Одан да екеуміз ойластырайық. Енді ол жағын көре жатамыз, Мася апай. О, қадеке, келдіңіз бе? Амансың. Амансыз ба? Иә, қандай жаңалығыңыз бар? Өзім де осыны күтпеп едім. Айтсам, сенбейсің. Не болды, сөгіс жариялады ма, әлде шығарып жіберді ме? Керісінше, мақтады. Сенесіңдер ме? Мақтады. Жарайсың, жарайсың. Шындықты жасырмай айтқандарың өте дұрыс болды. Қазіргі қиын заманда мәселе ашық айтсаң ғана шешіледі. Қол астындағы қызметкеріңді жақсы тәрбиелепсің деп мақтады. Жарайсың, батырым, жарайсың. Бәрекелі. Башлықтың атынан саған алғыс жариялаймын. Жақсы ғой. Мынау кім? Ұстадыңдар ма? Жоға, құдай сақтасын. Бұл осы ауылға келген мұғалім. Кешіріңіз, құжатыңызды көрсем бола ма? Жас жігіт, біз ауылға мұғалім болып келді ме? Иә. Бұл жігітке көмектесе аласың ба? Тұратын үй керек. Мұғалім деген жақсы ғой. Тек сені қайда орналастырсам екен? Қадеке, тоқтаңызшы, бізде бос үй бар ғой. Қайда айтасың? Ғани бар емес пе, есіңізде ме? Мал ұрлаған ше. Соның үйі бір-екі жыл бос тұрады. Оған таласатын туыстар да жоқ. Сол үйді берейік. Иә, дұрыс айтасың. Онда былай істе, мұғалімді сол үйге ертіп бар. Енді қалған ертең көр жатармыз. Көп рахмет сіздерге. Ал жұмыс жайлы тұрға жолғасын. Ой, сен жақсы адамсың ғой, Қадыржан. Жақсы. Қойыңызшы. Қойыңызшы. Сонымен бастық сені мақтап дейсің бе? Міне, үй осы, Арман. Айтарлықтай керемет емес, бірақ ақырында өзің жөндеп аласың ғой. Иә, рахмет. Өзім ретте боламын. Жақсы, сау бол. Ал жаңа өмірің сәтті болсын. Бәрін қайта тексеріп шығу керек. Бәрі дұрыс, шүрет тексеріп шығу. Шәмшаға өте ақылды кісі ғой. Иә. Қасым мен қашан кездесесің? Қазір келіп қалуы керек. Онда мен жүре берейін. Кездеспегеніміз дұрыс. Сәлем. Компанияны оның атына аудару туралы келісім шарт. Олым қайда? Сыртта. Уайымдама, жалғыз емес. Ләйләң сол күн ақ маған жүгіріп келген болады. Қасым оған не деп келіскеніңізді айтқан жоқсың ба?
қандай келісім? Сен дәуреннен бас тартасың. Қалайсында? Қамқорлықтан ба? Жоқ, бір жолы бас тартасың. Оған ешқашан жоламайтын боласың. Қалайшы, олай болмайды, Дәулет. Гүлнар, оны айтқаныңызды. Қалған кейін сөйлесеміз. Қасым, мен мұндайға келіспеймін. Онда келісімге келмейміз. Сен өз уақытыңды, күшіңді барлық ақшаңды сотқа шашатын боласың. Бірақ мен келісем олымды. Келсең бәрі сені болады. Гүлнар, маған сен. Сен мені білесің. Жақсы. Жаттарың бәрі дайын. Үйді қашан босатасың? Бірер күнде. Дәурен екеміз Түркияға атанама барамыз. Міне нотариус үсте келді. Бастайық. Кешір балам, қолым босамай еді. Енді ешқайда кетпейді. Әке қайда барамыз? Үйге барамыз. Ал апам сі? Отыра қой балам. Дәурен, сізбен тұрмайды ма? Ол енді әкесімен болады. Ал мен үйге қайттым. Ал мен ше? Сен бе? Қаласаң маған үй қызметшісі болып жұмысқа тұрсаң болады. Әлгі сүйкімсіз кемпірдің орнына. Сол кемпірдің жұмыссыз қалған түрін көрсем ғой шіркін. Олжас. Тез сатып алатын адам тап. Жігіттерге айт, жан жақтан іздесін. Ыбырай сұраған ақшаға сатып жібереміз. Дүкен түгіл ме? Онда ертек ақ бірін жылы бар. Қалайсың, Қанат? Саған не керек? Жә, қыл жағдайын білейін деген. Біздің жігіттер қалай? Біздің дейді ғой. Білмедім. Мен олардан кетіп қалғанмын. Қалай? Бір жолы ма? Қалайсыңдар, жігіттер? Жаман емес. Демек, Қанат деген сен екенсің ғой. Бұл сен танысың ба? Оған менен не керек? Мен жай ғана таныс емеспін. Фрунзе аудандық бөлімшесі. Бақыт досыңды ұстап беруге келгенде көрісіп едік қой. Танымадың ба? Уайымдама, Қанат. Бұлар сенімен жай ғана сөйлеседі. Жүр. Қадеке, қонақты орналастырып келдім. Ұзақ айналдың ғой. Үйге соғып тамақ ішіп алдым. Сосын өткендегі жаңалықты қайталап көрсетеме деп ойлаған едім. Қайталады ма? Жоқ. Басқа жақты көрсетіп жатыр. Қадеке айтпақша, біздің Аиданы жұмысқа алыңызшы. Еден жуушы болса да болады. Оны қайтем. Қасыммен болған жағдайдан кейін Аида қатты өзгеріп кетті. Қаладан күйеу тауып аламын деген шығарыпты. Жұмыссыз деген болып күнде қалаға сабылатын болды.
Шынымен іздеп жүр ме, жоқ па, оны бір Құдай біледі. Қасымның әйелінен немесе өзінен сөз естігім келмейді. Одан да апаң айт. Фермаға саушылыққа кіргізсін. Саушы болмайды ол. Айтпақшы, аудандағылар құжаттарды түгел жаналамақша. Соған Қасым екеулерінің нездемелерін сұрап жатыр. Сіз жаза салыңыз, мен басқа еш жерде істеген емеспін. Сенің жарың жеңіл. Мәселе қасында болып тұр. Өзі жоқ. Ал мен оның бұрынғы жұмыс орнынан нездеме сұратуым керек. Қай жақта істеп едің деді? Жамбылда ма? Қаласаңыз, аудандарға сұраныс жіберейін. Солай тез табамыз. Дұрыс айтасың. Солай істе. Қопалап. Кіріңіз. Айта беріңіз. Үй ұнады ма? Иә. Бұл жердің мектебі қайда? Соны сұрайын деп едім. Біздің ауылда мектеп жоқ. Қалай? Солай. Ешқашан болған емес. Онда неге мұғалім керек дедіңіздер? Оны айтып жүрген ғабит қой. Бірақ біздің ауылымызда мектеп болса, жақсы болар еді. Тым болмаса, бастауыш сыныптары өзімізде оқыса. Олым келер жылы біріншіге барады. Күнді көрші ауылға тасытынды ойласам, қазірден төбе шашын тұп тұрады. Сонда мен бұл жерде қалай жұмыс істеймін? Қалай дегеніңіз? Бастысы халық бар. Ал қалғанын көр жатырмыз. Түсінбедім, қалай сонда? Солай. Мұғалім бар ғой? Бар. Балалар да бар. Жүр, төрағаға барайық. Сен таныстырамын. Мұны сол кісімен бірге шешеміз. Мен өсекші емес. Бір рет қателескенім де жетеді. Мен сені қинағалы отырған жоқ. Не істесең де өзің біл. Кеттім онда. Бірақ бір нәрсені айтуым керек. Көршілдегі біреулердің біздің елге есірткі өткізбегін білеміз. Ал сенің достарың оларға көмектеспекші. Менің оған қатысым жоқ. Енді бара берсем бола ма? Мені тыңда, Қанат. Турасын айтайын. Олардың арасына өз адамымызды енгізуіміз керек. Асқат жарамайды, ал сенің жөнің бөлек. Маған оның керегі не? Есірткінің не екенін жақсы білесің. Талай адам құрдымға кетеді. Сіз маған мораль оқиын дедіңіз бе? Бекболатов, Ержан ба? Дәл өзі. Екеуің бір мектепте оқығансыңдар. Не тақ? Бұл оның анасы мен қарындасы. Осыдан үш апта бұрын есірткінің кесірінен болған оқиға. Енді ойланып көр. Келесі айналымына келсе, бұндай жағдайдың бірнеше тіркеледі. Мен өсек таси алмаймын. Біз өсектерге отырған жоқпыз. Бізге керегі есірткіні әкелетіндер. Ал сенің достарың өздері қолға түседі. Жақсы. Тыңдап тұр. Кірсін. Берік, кабинетің апарып, мән-жайдың бәрін өзің түсіндір. Жүр. Ассалаумалейкум, Береке. Қалай жағдай? Жақсы. Я бауырым,
айтқаным айдай келді. Бұл істің артында ескі досымыз Ыбырай Оспанов тұр екен. Ол түсінікті. Бірақ бұған менің не қатысым бар? Кезінде Махановтың ісіне көмектесіп едім ғой. Бұл жолда бірге атсалсақ. Айтпақшы. Біз тыңшы болатын адам таптық. Берік қазір онымен сөйлесіп жатыр. Ендеше бірігіп жоспар құрайық. Сен түрегі ренжіме. Ол да біздің ауылымызда мектеп болса деп ойлайды. Бірақ ауданның оған бөлетін ақшасы жоқ. Онда жоғарыдағы барлық есікті қағып шығу керек. О, сонымен сен айналыс. Мен бе? Бірақ мен бұл жерде мүлдем білмеймін бе? Бөтен адаммын. Сен өзің еркек емессің бе? Бастысы өзіңе сенімді бол. Сонда неден бастауым керек? Бала сияқтысың ғой. Өзің қайда туып өскенсің? Қалада. Оның көрініп тұр. Бір түндеп үйреніп кетесің. Мен саған кімдермен байланысу керегін айтамын. Ең бастысы бос отырмай қимылдай бер. Егер сенің іске кіріскеніңді көрсе, төраға да қарап отырмайды. Сұңдың бе? Оған дейін оқи тұратын ғимарат керек алды мен. Ауылда бастаушысында оқитын неше бала бар? Назаровтар, Базарбаевтар, Қалижановтар. Жетеу ғой деймін. Көп емес екен. Келесі жылы менікі қосылады. Балам, мен саған жейтін бірдеңелер әкелдім. Мәнсия апай, мұныңыз не? Несіне өре болдыңыз? Қой олай деме. Сен айлығыңды алам дегенше қай заман әлі. Аш отырасың ба? Кілтіңді бір шегі апарайын. Көрдің бе? Біздің ауылдың адамдары сені жалғыз қалдырмайды. Мәнсия, айтыңызшы, бізде ауылда қандай бос ғимарат бар? Оны қайтесің? Арман уақытша мектеп аша тұрмақшы. Ондай қайдан болсын? Мына бір үй болмаса? Мынау не нәрсе? Шеберхана ғой деймін. Қабырғасы мықты, шатыры да бүтін. Суақпайтын сияқты. Ған ішпесе, қолдан іс келетін жігіт еді. Мынау ма? Жарап тұр. Біраз жерлерім жөндеп, шам жақсық болды. Шамы бар. Ал жөнде салу қиын емес. Иә. Арман, сен алдымен тамағыңды ішіп ал. Қарның тойса, жақсы ойланасың. Оған дейін мен бөлімшіге барып келейін. Мектебің ешқайда қашпайды. Қадеке! Қадеке, тұра тұрыңызшы! Ауданға неге кетпегенсің? Қасымға байланысты сұраныз жібер деп айттым ғой мен саған. Солай істедім, Қадеке. Сөйлесу пунктіне барып, Жамбылдағы аудандық бөлімшелерге түгел хабарласты. Жетісіп жүрген жоқпын. Жарты айлығым кетті. Жарайды, жыламаш. Бір еті болар. Енді мінездемесі қашан келеді екен? Олай болмайтын болды.
Қасым Жамбылда ешқашан жұмыс істемепті. Істемеген қалай? Тіпті оның атын да естімепті. Ауылда да қалада да. Сонда ол бізге өтірік айтқан ба? Білмеймін. Атеке, бірақ бұл жағдай маған мүлдем ұнап тұрған жоқ. Мүмкін сен қателескен шығарсың. Қысқасы, бірден министрлікке сұраныш берейік. Солай оңай табылады. Қоп болады. Тоқта, ол жақта бір ескі танысым бар. Әскерде бірге боламыз. Соған телеграмма жіберейін. Сен осында бол. Мен ауданға кеттім. Қоп болады. Қалай болды? Не жаналық? Сатып алатын адам таптым. Бір сағаттан соң дүкенді көруге келеді. Бәрінде асапты ғой. Сен Дәулетке айт, тездетсін. Абырай хабарласты. Асықтырып жатыр. Қайсыңдар жігіттер? Біз қалай таптың? Ескеп. Не, үйде, кабинетте де жоқсыңдар. Сосын осында келдім. Неге іздедің? Кетіп қалып едің. Ол ойымнан айнып қалдым. Ақша керек болып тұр. Ол жайында кетпей тұрып ойлануың керек еді. Енді келіп. Қасым, бұрын есірткімен кім айналысып көріпті? Қорықтым. Бірақ істейтін істі таппадым. Басқа амалым қалмады. Қысқасы былай, Қанат. Егер арам ойың барын білсем, басыңды жұлып аламын. Түсіндің бе? Сенің айтқан адамың осы ма? Жоқ, ол емес сияқты. Бірақ кім білсін? Кешіріңіз, сіз дүкен мәселесімен бе? Иә. Ғымаратты босатсаңыздар дұрыс болар еді. Босатқан алай. Сен кімсің өзі? Неменеге бақырайсың? Тағы да қайталайын ба? Салық инспекциясы. Ғымаратты жауып мөрлейміз. Сонда қалай? Себеп? Сіз өзіңіз кімсіз? Мен сұрақтың астына алатындай. Кешіріңіз, сәл кешігіп қалдым. Дүкеннің бұрынғы меңгерушісі Меруерт Құбашевамын. Телефонмен мен сөйлескенсіз. Иә, сіз маған актіге қол қоюға қажетсіз. Әрине, кабинетке жүріңіз. Сеніңіз, тоқтай тұр. Сіздер бара беріңіздер, мен қазір келемін. Тыңдап тұрмын? Мұнда не болып жатыр? Салық қызметкері не үшін келді? Дүкендер желісінің шаруасы бітті. Фильмнің соңы. Түсінбедім. Дәулет Сапаров банкротқа ұшырады. Сол себепті бәрін жапқалы жатыр. Кешіріңіздер, асығыспын. Сұрақтарыңыз болмаса бара берейін. Сонда қалай? Дәулет бізді отырғызып кетті ме? Солай сияқты. Солай сияқты. Жүріңдер Дәулетке. Үйіне барайық. Балам, біраздан кейін нағыз теңізді көретініз. Ол үлкен бе? Өте үлкен.
Қапшағайдан жысық көрден жүрген бе? Олардан мың есе бетінде өлкен кемелер мен яхталар жүзіп жүр. Ата мен әжем сол жерде тұра ма? Иә. Бізді көріп қатты қуанатын болады. Жамбыл үлкен қала ма? Балам, Жамбыл емес, Стамбул. Өте үлкен әдемі қала. Саған ұнауы тиіс. Тыңдап тұрмын. Иә, Меруерт. Рас па? Олардың сол кездегі түрлерін көрім келіп тұрған, қарашы. Жарайды. Меруерт, байқап жүр. Олардан бәрін күтуге болады. Біраз уақытқа басқа жерге кетіп қалған жақсы. Жарайды, қонғанда хабарласып. Мұның бәрін ертерек неге айтпағансың? Айтуға ұялдым, әке. Бір жағынан уайымдамасын дедім. Онсыз да ауырып жүрсіз ғой. Жағдайларың онша емес екен сезгем. Бірақ бұншалықты деп ойламаппын. Үйден айырылу деген. Арманның басқа амалы болмады. Оны ақтағанды қойшы үміт. Қолымнан түк келмейтін ынжық екені рас қой. Неге олай дейсіз, әке? Ақиқат осы. Өзім таңдаған соң араласпадым. Бірақ ашы шындық сол. Сен отбасыңды қалай асырайым деп жүгіріп жүргенде, ол тек өзінің қамын ғана ойлаумен болды. Жарайды, бол дейін жылама. Мен түсінем, 6 жыл деген аз уақыт емес. Бірақ Арман өз таңдауын жасады. Бәрібір де оны табуым керек. Кішкентайлар ұйықтады. Аяулым қатты шаршапты. Көркемге қарап жатып ұйықтап қалды. Сонымен не істейтін болдыңдар? Білмеймін. Арманды іздегенім дұрыс шығар. Әзірге оны іздеудің қажеті жоқ. Бір жамандық болса ендігі естейтін едік. Қазір Арманға оңаша болған дұрыс та шығар. Ал үйге келетін болсақ, әлгі кеңсені тексерту керек. Бұл жерде бір шикілік бар. Бірақ Арман солардың біреуінің атына үйді жасып берді ғой. Сот ол келісімнің күшін жоя алады. Үміт, сен Ерланмен сөйлесің. Қалайсыңдар? Сіздерге жақсы жаңалықпен келдім. Құттықтай берсеңіздер болады. Мен қайтадан байып шыға келдім. Балаңды сатып па? Қонатын нәрсені тапқан екенсің. Апа, қойыңыз. Дәуренге әкесінің жанында болғаны дұрыс. Аларын алып алдымда не істерімді білмей састым. Әкеме барам деп ызыңдап мазамды алып жіберді. Болды енді қойыңыздаршы. Ақыры бәріміз қалағанымызды алдық. Түсінгенім ана болып жарытпайды екен. Табиғатым да жоқ, не істеймін? Сен неге жылап отырсың? Қонаққа емес, өлімге келгенде. Түсінбедім. Сен осында көшіп келгеннен саумысың? Арман үйден айырылып, бір жаққа кетіп қалды. Сезімге беріп нең бар еді? Бәріне өзің кінәлісің. Дұрыс еркек таңдауың керек еді. Қойшы, Гүлнәр. Осыны сен айтып тұрсың ба? Тыңдап тұрмын. Кімді? Қазір. Саған. Бұның кім тағы? Иә. Қасым, неге мұнда хабарласасың? Жүр, заттарыңды реттестірейік. Не? Қалайша? Тоқтай, сен бір нәрсені шатастырып тұрған шығарсың. Гүлнәр? Жоқ, мүмкін емес. Не болды? Шамшаға
мені бұрынғы Дәулет екеумізге емізге апарып келе аласыз ба, әлденен тексеруім керек. Дәл қазір ме? Я, дәл қазір. Жарайды. Кімшаға! Арманжан, күрек көрмедің бе? А, жарайды. Тамаңды жібер. Білесіп таба. Түсінбедім. Амансыңдар ма? Ай, амансың ба. Құралай самаурын ешін керек. Жұмыс бір күнде біте қалмас, адамдарға шай бермейміз бе? Қаладан келген бала шайнегін көтеріп келмеген шығар. Оның да жөн екен. Әй, қайсын оғайды? Ауырып қалды. Ой, жақсы болған екен. Құдай қаласа, қызды болыңдар енді. Рахмет. Мен қазым мынаны. Ие. Мәнсия апа, не болып жатыр? Не болып жатыр? Асарлатып жатырмыз. Мектеп дайындап береміз. Ауыл деген осы ғой. Айтсаң болды, көмегін аямайды. Өзім ақ бітіретін едің ба? Өзім ақ дейді ғой. Бұл бәрімізге ортақсыз ғой. Балалар үшін. Жарет, көп рахмет онда сіздерге. Әй, Арман, Арман. Оны қой отыр. Мен ұмытып бара жатыр екен ғой. Саған төраға тез келіп кетсін деген. Ауданға барғанда не сұрау керек екенін ақылдасамыз дейді. Енді балаларды оқыту үшін кітап, басқа да құрал жабдықтар керек қой. Ұқтым, кеттім оны барып келейін. Жарайды, бара ғой, бара ғой. Мәрзия апай, сіз уайымдамаңыз, бәрі жақсы болады. Бұның бәрі уақытша ғана ғой. Айтпақшы, Дәулет мынаны сізге тастап кеткен. Немерелерін тамағына жұмсайсыз. Ай, құдайым ай. Бәрі тезірек реттелсе екен. Тезірек реттеледі, уайымдамаңыз. Мен сол үшін барым салам. Мәрзия апайдың осында жүргеніне қарағанда бәрі бұрынғыдай сияқты ғой. Сіз мұнда не істеп жүрсіз? Қызық сұрақ екен, өз үйіме келдім. Өз үйіме? Иә, өз үйіме. Сіз оны жақсы білесіз ғой. Дәулет екеуміздің арамыздағы келісіммен сіз айналысқансыз. Ол ұлды мен барлық мүлікті аламын деп келіскем. Сонда сіздің іші бала мүлік болғаны ма? Сіз араласпаңызшы. Мәрзия апай, сіз жүре беріңіз, қаш шығамыз. Гүлнар, мәселе былай ғой. Сіз Дәулетпен келісім шарт жасап жатқан кезде оның меншігінде ештеңе болмаған. Қалай сонда? Банкрот? Сізге айтпаған ба? Банктегі есеп шоттарын тексерсеңіз болады. Ештеңе де жоқ. Үй іші? Үй енді. Үй менікі. Дәулет кезінде оны маған сатып жіберген. Семтік! Дәулет алдап соқты ғой мен сонда. Сонда Шәмшаған Дәулетке көмектескен рас па? Кешіріңіз, сөзсіз ештеңе жоқ деп ойлаймын. Сау болыңыз. Оңбаған! Дәулет, бәрін басынан бастасақ қайтеді. Егер сен мен кешірсем әрине. Қайта кездесейік дейсің бе? Екеуміздің де басымыз бос. Неге кездесіп көрмеске? Жаңа өмірге тез үйреніп кетесің. Көруге болады. Ендеше қазірден бастайық. Гүлнар, сенің күйеуің өте жақсы адам. Қадірін біл. Білем ғой апа. Шарықты тез қосыпты ғой. Шәмші қарыздарыңды түгел төлеп қойды.
Артық ақшаларымыз жоқ еді ғой. Қаржылық кеңес берген үшін Дәулет оған ма ақ төледі? Қандай қайырымды жан. Гүлнәр, осының бәріне өзің кінәлі екеніңді түсінесің бе? Апа қайта бастамамыш. Онысы да жүз ойланды. Соның бәрінен дұрыс қорытынды шығарсаң жақсы болар еді. Ойлана келе Медбекке боламын деп шешті. Оқуға түсуге дайындай аласыз ба? Әрине. Қалжыңдап тұрған жоқ шығарсың. Бөгет жасаған жоқпын ба? Сен не қылып жүрсің? Мазақ қылуға келдің бе? Ондай ойым жоқ Гүлнәр. Егер көмек қажет болса, сөйлескім келсе, әрдайым жаныңдамын деп айтуға келдім. Болар болар деп кім ойлаған? Екі түрлі жағдайда өмір сүріп жатыр едік. Екеуміздің де жеткен жеріміз осы. Екеумізді де күйеуімізді ұстап кетті. Кеткен жерімізге қайтып келдік. Тағдыр тәлкегі деген осы шығар. Жарайды енді. Бөлісе алмайтын неміз қалды. Оның үстіне туған болмасаң да сен туған сіңілім дей көрем. Түркиядан келсін осыдан. Түрдей көмем оң бағанда. Ақшаны қайдан табамыз? Абырай келетін уақыт болып қойды. Білмеймін. Қасым. Мына екеуіне қара. Мәссаған. Кімдерді көріп тұрмын? Не істеп жүрсің онда? Мен ауылдан кетіп қалдым. Онда жұмыс жоқ. Онда көп пе екен не? Қыздар, не болып қалды? Оо, жігіттер! Қайдан жүрсіңдер? Бар жұмыстарын түсіңдер. Ал, жігіттер, қалдарың қалай? Немен айналып жүрсіңдер?